Жағынан бірер ақпар, Ресейде екі апта бұрын ішінара мобилизация жарияланған күннен бастап 200 мыңдай адам әскер қатарына алынған. Елдің қорғаныс министрі Сергей Шойгу осылай деп мәлімдеді. Оның сөзінше, Украинадағы әскер операцияға қарулы күштер қатарында тәжірибесі бар бас аяғы 300 мыңдай ер адамды тарту жоспарланған. Айта кету керек, Ресейде өткен аптада ішінара мобилизация барысында оқулықтарға жол берілгені мәлім болды. Әскери қызметке іріктеу талаптарына сай келмейтін азаматтарды шақырту алған. Осыдан кейін Хабаров өлкесінде мобилизацияға іліккендердің тең жартысы үйіне оралды. Ал қолына қару ұстаудан бас тартқан мыңдаған ресейлік шетел асып кетті.